Черкестан сөйлейміскі неяқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Узған емада Қараша Шеркеш Республикасының Ямағатшылық палатасында «Мүлетлер ем дінлер байлығы Россия яңы яшау әлерді» деген атпан түгірек сыпыра кебінде амалама узды. Ямағатшылық палатасында узған «Мүлетлер ем дінлер байлығы Россия яңы яшау әлерді» деген амаламадың озарлуының бірінші манесі ол әлігі дүнияда этноконфессиялық қауіпсіздікті тұту, тынышлықты сақлау сұраулар болдылар. Бұл амалама Қараша Шеркеш Республикасының халықларының этномәдениетін өрлендіру, ем халықлар ара достықты тұтуға қаратылған үкіметлік программасының қалыбында өтті. Оны мүлетлер ісілері баспа көлемлік білдіру амалары министерства сыйғынлады. Сосындай дережелі түгірек сыпырадың ұзғарылуы тағы да бір кере оның мәнелігі бірінші шеретте яс адамдар арасында мәнелігі ақында шатылайды, деді өз сөзінде ислам мәдениетін демеулеу фондының тамадасының маслағатшысы Москвадан келген Алексей Петров. Проводится такой круглый стол, он в первую очередь подчеркивает значимость того, что все-таки семейные ценности – это основа духовно-нравственного воспитания, в первую очередь, молодого подрастающего поколения. Во вторую очередь, это сохранение традиционных ценностей и нет продвижению ЛГБТ-идеологии. Это в первую очередь. То есть семья, она должна оставаться семьей, и традиционные ценности, они всегда должны оставаться традиционными ценностями. Конференцияның барысында мүлетлер ісілер баспа ем көлемлік білдіру амалары бойынша республикадың министр Альберт Кумуков, оның орынбасары Ислам Хубиев докладларын еттілер. Некоторые молодые люди, я опять же не хочу их обвинять, они ориентированы на западные ценности. Сөйлігі заманда көп яс әдемлерге тыс қыралардан келген маданият көрін болады. Мүйкінішкі өзіміздің әдеттегі маданиятымыз, балықларымыз азызынан тайып барадылар. Ені сол затпан біз күрес бардырма керекпіз, ауыл затты еғалсияқ үшін бірінші шеретте өзіміздің әдет жолларымызды, маданиятымыз сақламаға тиісілі, деді Қараша Шеркеш Республикасының мүлетлер ісілері баспа ем көлемлік білдіру амалары бойынша министрінің орынбасары Ислам Хубиев. Түгірек сыпыраның құлығында сондай болып, республикамыздың маданият министрі Зурапа Гирбов, Қараша Шеркеш Республикасының Ямағатшылық палатасының басшысы Елена Ляшова, Ямағатшылық бірігуінің тамадалары, Қараша Шеркеш өкіметлік университетінің ректоры Таусултан Узденов, Россияның белгілі әлімлерінің бірісі Қазавет, исламовет Ахмет Ярлыкапов еменді де көплеген адемлер ортақшылық еттілер. Бүгінгі күнде бізім көп мүлетлі қыралымызда тіл бірлікті сақлау бас есаплардың бірісі болып қалады. На Кавказе в основном живут большее количество, значит, и мусульмане, и православные, разные нации. Бізім Кавказда алып қарағанда мұнда ақыр түрлі мүлетлер яшайды. Қараша Шеркеш Республикасы, Дағыстан, басқа регионлар өмір-өмірі түрлі мүлетлердің ортақ жұрты болып келгендер. Тіл бірлікті, достықты тұту Кавказда үлкен мәні жүргізген ислам дінінде адамдарды мүлеті бойынша айырған харам іс болады. Ең біз дін әрекетшілері әрдайым бұзатпан күрес бардырамыз. Отдаем должное внимание, чтобы национализма не было. А национализм в исламе – это харам, это запретное. Мы, в свою очередь, стараемся объяснять, что национализму нет. А сегодня это очень актуально. Сейчас идет спецоперация и на Украине. И мы должны все воедино, как единый кулак, значит, собраться вокруг нашего президента Российской Федерации, верховного главнокомандующего Владимира Владимировича Путина, сплотиться и держаться вместе. Мүлетлер ем дінлер байлығы Россия яңы яшау әлерді деген амалама өзінің құлығы неше бір тематикалық бөліктерде бардырды.
Бу амаламага деп Москвадан белгиле Ногай им россиялык алимы Ахмет Ярлыкапов та келген эди. Сол күн ол биздин студиябызда жоклады. Кош келдиңиз. Ахмет, сау болуңуз, келгениңизге ардайым да сизди үйкөнү жүрөк төлөзү менен сакалайбыз. Сиз менен бек кубанабыз Расат аганыбызга. Неге десең, сосундай үйкөн жерден келген, үйкөн жерде иштейт аган адамдын сөздөрүн, анын издөөлөрүн тыңламага биздин милletimizге бек те кызыклуу болот. Сиз келгенсиз бир үйкөн маани менен бизде мында төгөрөк сыпырау узады, төгөрөк стол узады. Ол элбетте багышланган, сол биздин милletler ара айкасларга, сөйлөгү заманда динлер ара, милletler ара айкасларга эми алардын суроолоруна сиздин сөзүңүз эмне затка багышланган? Амансыз ба? Мен де бек кубанып сизге келем. Эмне биздин Ногай тілде телевидение көп жок. Вот сизди сүйүп карайбыз. Аллага шүкүр, сөйлө YouTube'та да болот, кайда да болот. Көп сау болуңуз сүйтип чыга тааныңызга. Быйыл дурус айтасыз, 18-инде мине Черкесск каласында шыт төгөрөк сыпырап озгарылайык. Мен де өзүм сөзүмдө со биздин халыклар ара айкаслар акында мине сөйлөгү заманды сиз билесиз, бир аз кыйын заман болуп туруп, Украинадан да тура, неден да тура. Өзөктө со боло турган затлар халыклар ара айкаска да берет чыгат. Неге десе мине Ресейдин яулары биледилер Ресейде көп халк жашайт аганын. Со көп халк жашайт аган жерде халктардын арасына кичкей талас киргизейик деп шалысат аганлар да көп. Вот со бек терин маселелер жашоого келет. Солардын акында да сүйлөйт болом ушу төгөрөк спорада. Кайтып озатлар менен айкашпага керек. Биринчи эле эмне боло жатканын, кайтып ушу халыктардын арасында боло турган кыйынчылыктарды иялар колдонот аган, кайда эмнелер этет аган, со затлардын акында ашык кепте мине коллегалар келет, коллегалар менен сөйлөп эмне зат этпеги болот. Кайтып биздин халыктардын арасында татымдыкты сакламага керегин. Халыктар тек халыктар ара туул, динлер ара айкаслар да. О да бек маанилүү, неге десе сиз билесиз. Тек бизде туул, биздин куралда туул, мине сау дүйнөдө ислам яктан боло турган кыйынчылыктарды да колдонодулар, сиз билесиз. Со мында биз Керүү Кавказда ислам дини бек көп. Сонун үчүн со масалалардын акында да сүйлөйбүз, Алла буйрса. Сау болуңуз бүгүн келгениңизге. Сосундай кызыклуу алимет аруу кабарлар айтканыңызга сизди энди да сакалайбыз, энди да жолугушуларыбыз көп болот деп сенебиз. Озган жумада сый белгиси орденинин ээси Караша Черкеш гуманитарлык тергөөлөр институту өзүнүн 90 жылдык мерекесин белгиледи. Сол үйкөн мереке менен алимдерди республиканын башчылыгы, ямагатчы аракетчилер эми үнүшүлүк коллективдерди кутладылар. Сыйлы грамоталар алгандардын санында республикалык, россиялык алимге үйкөн үлүштөрүн киргизген Ногай алимдерди болдулар. Олар филология алимдеринин доктору Насухан Суйнова, филология алимдеринин кандидатлары Мария Булгарова, Софья Кукаева, Мурзият Найманова, Амина Аминат Капланова, тарых алимлеринин кандидаты Аминат Курмансейитова, саният алимлеринин кандидаты Айна Черкесова болдулар. Караша Черкеш гуманитарлык тергөөлөр институтунун этеттаган силери россиялык илмисине косо таган косум акында унун башчысынын борчуларын толтурушу Ирина Щербина да кабарлады. Амаламада биздин кабарчыларыбыз менен филология илмилеринин кандидаты Аминат Капланова да өз ойлору менен бөлүштү. Бек кубанабыз бүгүнкү байрамга. Неге десең, бизге ол икон үктөм. Бар халыкларга да үктөм. Неге десең, биз өзүм билгенимизше, биз көп кулдук сетемиз деп билебиз. Бүгүнкү биздин алимлердин этеттаган кулуктары бек икон модели. Неге десең, ол келеек ясларга, балаларга, үсөйөк
ясларға икон яшаудың философиялық сораулардың мәнесінде шешпей болады. Неге десең, адемнің ішкі дүниесі бай болады. Тілді, дінді, әдетті, елді білсе. Бәлі елдасылар, түнеуінлерде біздің құралымыздың күнін байрамшылау кешіліклерінің бірісінде біздің гердесіміз талаплы оқытушы Наиля Сатимироваға Қараша Черкес Республикасының ат қазанған оқытушысы деген өрметлет берілді. Бұл Наиля бізде қонақта. Хош кедің, Наиля, мен сені ақиректен құтылаймын, сосында игі белгіде алғаныңмын. Наиля, оқытушының кеспісі ол әлбетте үйрек шақыруыман баратан кеспілерінің бірісі. Сонан себеп, қайтып сайладың сол елді, кімлер себеп болдылар сол елді сайлауыңа? Оқытушының елін сайлаған көп әдемлердің ойлап сайлағандай болып, мен де өзімнің оқытушыларымға самаға мұрат етіп, сол оқытушының елін сайлағамын. Әмі сайлағанымға сөйлі-сөйліде өкінмеймен тура ел алғамын деп білемін. Сен өзің Қызыл Юрт ауылында оқығасын, онда да әлбетте сенде оқытушыларың бар бұрыт көрім алғандай. Кімлерге зламас едіңіз, Наиля? Әше мен педагогикалық училищеде құтылып, өзімнің туған өскен ауылымға қайтып келдім. Онда іс елімді мен бек игі білімлі, терен білімлі балаларды бек сүйетаған оқытушыларын арасында басыладым. Онда Булатукова Файруз Магомедовна, Матакаева Алимат Меңілбеевна, Булатукова Қылшхан Умаровна, менің бірінші оқытушым Есенеева Күлізар Меджитовна, Куонова Марияна Юсуфовна, көп-көп оқытушылар игі білімлі. Ем өзім со істі сайламаға ойланамын, маға себебін әткен әдем, әше ол өзімнің классын руководительницам. Ол бізде орыс тілін, әм литературасын үрістетан еді. Сөйледі ол Слейді Кумратова Наймисаевна. Ол өзінің тевентілігімен, жұмсақ дауазыман, бізді дерсілерге бек қызықсындырып, білеті аң еді. Ар біріміздің үйрегімізге ашқыш тауып, бізді ақ үйрегінен сүйіп, сөйт бізден сілейті аң еді. Ол дерсілерінде хабарларды ярасық хабарлап, оқып білеті аңы. Мен сол сорды оқыса, сөй персонажылар саулай көзім алдында үйргенде көреті аңы. Сонаға қарап, сонаға ұсам еліп, ойланаман әні сонадан кеткен деп, сайлағаным, ойым. Ойың, бек үйкен сүйімен қабарлайсын, Айля. Әлбетте, қайтып ойланасын, мұне баладың кепленуінде, оқушының кепленуінде, оқытушының орны қалайды? Мен ойымман оқытушының елі, оқытушының манесі баладың яшауында бек үйкен. Ол оны тек білімлерге, терен білімлерге үйретіп қоймайды. Ол балаларды бір-бірімен қатынасып, елдас болып, бір-біріне халал болып үйретеді. Оқытушы баладың жүрегінде көп елларға оқу еллар кеткенін сонда көп елларда, көп елларға қалады. Менде, например, қайсымызда да бар оқытушылар есімізге үлгі өтіп алғандай. Ол оқытушы нады ситуацияда қайтып етігеді деп, өзіміз неволіна ойланып кететін моментлеріміз болады барымызды де. Мұны сөйлеу заманда компьютерлерінің яшауында, қолларында балларының түрлі телефонлары бар, олар алданадылар. Олардың әсілерін өзіңге тартпаға, оқытушыға, оқушын әсін тартпаға, әлбетте қиын болатан бор. Қайды ескілер сен құлланасынды? Қайды ескілер құлланма тиісілі дәлігі заманға келесілі ескілер оқытушыларға мұны өзілерінің дерістерін беруде, балларының әсілерін өзілеріне тартуда қалайлы? Оқушылар, балалар оқиыдылар, егер оларға қызықлы осы, кеспі деріс қызықлы осы. Ем, о деріс
құр бір урокта қызықлы болып қоймаға керек ту. Ар урогында балаларды қызықсындырып білмей керек. Оларды қызықсындыряқ үшін мен көп күш саламын. Менің оқушыларым айтпаған век сүйелер картамын сілемеге. Онда олар қыралардың қалаларын таппа, қырларды, деңізлерді, көллерді, суларды таппа сүйеділер. Қайда кроссвордлар решать етпе сүйеділер ұрықта. Статистический данныйларға арқаланып графиклер, диаграммалар түзбе сүйеділер. Географический задача әретпе сүйеділер. Ол есіқлар үшін айтсаң, дерісті көп заман алмайды, но балаларды деріске бек тартады, бек қызықсындырады. Но ем айтқым келеді, оқу саулай балаларға да бірттей болып берілмейді, еңілінен бармайды. Бірер балалар шалтаңлайды, а бірер балаларға оқу біраз қиынлы келеді. Мен өзімін дерісілерімде саулай балаларды да қызықсындырып, сілетпеге амал етемен. Он тіп, субраз осал білетан балаларға задание с опережением беремен қайым, дополнительная информация су бір конкретный темаға таппа зілемеге беремен. О балалар ойтып, азырленіп келіп, бас урокта дерістем, басқа балалардай болып тақта шығып, көргістіп, аңлатып, өзілері хабарласалар, оларды оқытушы тыңлайтаған, тең достары, елдасылары, класты оқытан балалар тыңлайтаған көріп, жүроклері көтеріледі. Ем сөйтіп, олар ар урокқа да ақыртын-ақыртын шалысып, дерсілерге әзірленіп келеділер. Ем өзілерінің успехларын көріп, қуанып, сілемеге шалысадылар ар дерісте. Етімісілер ақында айтыққанда, мүне біргесек, мүсіреу қатылар, сый грамматалар тұры, мүне бізде бұғын, бізім сыпырамызын үстінде, әлбетті олар сенің ісіңнің тамамлары, сенің балларың құлғы өткен балларың тамамлары, неге де сен мұнда сертификатлар да бар, олар тек сағат омында сенің оқушыларыңа да аталғанлар. Тек не өнерде бізім Қараша Шеркеш Республикамыздың 100 жылығына аталған, Россия Федерациясының күніне аталған байрамда кешіліктілердің бірісінде біз бәрін айтқандай болып, саған мынадай үрметлі ат берілді. Әлбетте оның әзірлену уақытында сен білгенде боларсың, а қайдай көңілмен жолықтың да осы үрметлі аттың берілуін? Әлбетте мен бек қуандым. Өзімнің ісімді, менің құлық еткенімді, ісімді, шалысқанымды көргенлеріне икон разылығымды білдіргім келеді. Ол тек қуанып қалғандай затты, ол мені, мен маңлауымман әмтеде тағады бек икон маға яуап береді, яуаплы етеді. Өзім алдымда да, оқушыларым алдымда да. Сау болына елі, қызықлы хабарласу үшін саға етімсілер сағынамын. Әлбетте ар оқытушыға да ем балесі ол оқушының үйрегіне ел таппаға, ол ар оқытушында басымырады болады, со елді тапқан саат тілеймін. Наиля Сатимирова, ол Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған оқытушысы.
Бали Йолдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылықтан қалыңыз.